Сәлем, танымпыздар. Сонымен бүгін физика. Электромагнитті өршелі сөз ғозғап, үйдегі заттарды бұзып көреміз. Попкорнды жеп мұқият қараймыз. Айтпақшы, попкорн демекші. Дәл бүгін біз оны ұялы телефонның көмегімен жасауға болатын болмайтынын білеміз. Интернет аңыздардың қазіргі замандағы фольклордың ажырамас бөлігіне айналғаны қашан? Фольклор ағылшынның халық даналығы деген сөзінен шыққан. Немесе, ауызекі тілден тараған әңгіме. Әдетте осы фольклордың көзі өсек аяң аңыз әңгімелер, газеттегі мақалалар болса, қазір біз мүлде дамып кеткенбіз. Рамблер аңыздар, Google өсек аяң, YouTube фейктер, көптеген интернет аңыздарды әзілқойлардың шығаратыны белгілі. Олай болса, қарайық. Тоғыз миллионнан астам адам тамашылаған. Қазір сіздерге кез келген адам жұмыс кезінде ұялы телефонның есепсіз көлемде электромагнитті толқындарды бөлетінін және де микротолқынды пештен еш кем еместігін айтады. Бірақ ұялы телефондардың орнына кәдімгі банандардың іске қосылғанын көргенде қорқып кететінің рас. Бұл сонда не болғаны? Ұялы телефон мен микротолқынды пештің бір зат болғаны ма? Сол жағын анықтап көрейікші. Алдымен микротолқынды пешті бұзып, оның құрылысына үңіліп көрейік. Міне, магнетрон. Микротолқынды пештің маңызы. Электрондар түйдегінің магнитті өріспен әрекеттесу кезіндегі микротолқындарды іске қосатын мықты электрлі шам. Дәл осы нәрсе микротолқынды пештегі асқан жоғары жиіліктегі сәуленің көзі болып табылады. Дәл осы темір электр өрісін тудыру арқылы, оны толқын таратқыш арқылы жұмыс камерасына бағыттайды. Ол жерде құрамында суы бар өнімнің тұратын анық. Су диөріс болып есептеледі. Судың молекулалары оң және теріс зарядтардан тұрады. Қалыпты микротолқынды пеш 2500 мегагерц жиілігінде жұмыс істейді. Енді есеп шығарып көрейік. 1 герц 1 секундына 1 рет тербелу. 1 мегагерц бұл секундына 1 миллион рет тебу. Бір кезеңде өріс толқындары өз бағытын 2 рет өзгертеді. Олай болса, біздің молекулаларымыз бар өріс өзінің жұмысын секундына 5 миллиард рет өзгертеді. Осының әсерінің нәтижесінде молекулалар адам сенгісі жылдамдықпен қозғалып, тура айтқанда бір-бірімен жанасады. Осының салдарынан пайда болған жылу жылытуға кіріседі. Мысалы, былай үй киіміз, жылу пайда болады. Енді теориядан тәжірибеге көшейік. Сонымен біздің білгіміз келетіні, ұялы телефон микротолқынды пеш сияқты бола ала ма? Попкорн дайындай ала ма? Біз әрине дайындық жасап, бір топ ұялы телефон мен бірнеше жүгерін алдық. Енді ғаламтордағы бейнероликтен көргенімізді істеп көреміз. Жүгері мен ұялы телефондарды шығарамыз. Маған бір өмірі ұялы телефонма хабарласалар мекен? Мен зерттеу жүргізіп жатырмын. Таңға жайып нәрсе күтіп отырмын. Құлағы ауырып кетті. Ал попкорн әлі жоқ. Жүгері қосу керек шығар. Қазір ұялы телефондардан қосамыз. Тағы екі телефонға қоңырау соңыздаршы. Оларды жақынырақ қою керек шығар. Тоқтаусыз қоңырау соға беріңіздер. Мен көзілдірікте болғандықтан жарылса да қорықпайын. Толқындарды жақындату керек шығар. Уақыт текке өтіп жатыр. Қане? Попкорн дайын бол. 11-11, мүмкін бейбелеп шығармыз. Болды, бұл есіздікті тоқтатамыз. Алло, қоңырау соға бермеңізші? Қымбатты достар, жолымыз болмады. Мен ұялы телефондардың күшінің жетпейтінін сезіп едім. Бірақ үмітсіз шайтан дегендей. Иә.
Итак, вернемся. Сонымен банандарға оралайық. Бағана ұялы телефонның көмегімен попкорн дайындамақ болып едік қой. Ал енді мынаған қараңыздар. Магнетрон орнатылған ұялы телефонды көріп бедіңіздер. Жоқ па? Бәсе, бәсе. Әрине ұялы телефондардың өз өрісі бар, өз сәулесі бар. Бірақ ол өте аз мөлшерде болғандықтан ешқандай попкорн дайындау мүмкін емес. Мәне, балалар, ұялы телефонның көмегімен попкорн жасаймыз деген ойларың жүзеге аспай қалды. Бірақ талтафонның көмегімен түскі асы ішуге әбден болады. Алло, өтінем, екі пицца әкеліңізші. Осымен бітті. Ал мына ролик жай ғана фейк. Яғни ат айтып тұрғандай ағылшынша фейк, жалған, алдамшы дегенді білдіреді. Балалар бізді алдап соғыпты. Не үшін? Осындай роликтерді өндірушілер жасап шығарады деген пікір бар. Яғни, олар ұялы телефондардан ми қайнап кетеді деп сендірмек. Бірақ миың жоқ болса, қорқуға да негіз жоқ. Сондықтан көштен қалмаймыз. Потому что теперь вы в теме. О май гад! Ой, шабаносло! Амейзинг!